Жас өспірімдер із-түссіз кетуді әдетке айналдырған. 14 жастағы қыз 20 қарашада үйінен шығып қайта оралмады. Арада 3 күн өткенде ғана ата-анасы полицияға арыз түсірген. Сол сәтте учаскелік полиция қызметкерлері жан-жақты іздеу жұмысын жүргізіп, жоғалған қызды Сазды ауылындағы құрбысының үйінен тапты. Айтып өтейік, бұл полицияға жоғалғандар туралы 45 өтініш түскен. Барлығы да дер кезінде табылды. Ата-анасы бақыламаса, балалар түрлі қайғылы оқиғаға тап болады. Көбіне толық емес отбасында тәрбиеленгендер жоғалады деп хабарлады облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі.